Отыр, отыр жаржана. Отыр, жай. Отыр, аржан отыр жаржана. Аржан, аржан. Ой, дай! Ой, дай! Ой, дай! Ой, дай! Сиди, приходи, слышишь, не видишь? Ара, ара, больно мне делать. Я не буду ходить. Я не буду ходить. Я не буду ходить. Больно мне делать. Ара. Выкинь ее оттуда. Алло. Вон гражданский, пожалуйста, джигиттер. Халас, тілегім бар. Назарбай кетсін деген. Енді сіз барлығын Назарбай кетсін. Бұл заңсыз. Назарбай кетсін деп ойлаймын. Адамдар өзінің бұлай снимать етеді, орнына өз адамдарын қояды. 30 жылдан бері халықты алдап келатыр. Бізде ешқандай конституция жұмыс істемейді халық үшін. Назарбай кетсін. Назарбай кетсін. Кетсін Назарбай. Кетсін Назарбай. Бегут, бегут, подними. Мама! Амасыздар, саматсыздар. Мен осы жердегі Алмалы ауданының әкімімін. Осы аудандық Нұр Отан филиалының төрағасымын. Фамилияңыз? Қазір мына жерде біз Нұр Отан несінің ғимаратының алдында тұрсақ қалалық. Сұрақтарыңыз болса, бұрде қабылдау бөлімі бар. Қоғамдық соның ішіне кіріп, сол жақта әңгімелесейік, телевизорда көреміз, бәрі өтірік. Қуғанса мен сала қудалап жүр бәрі. Сонда онда бұрде қорқамыз, үйде шығудан қорқамыз. Кішкене тыңдаңыз. Мен мына жерде отырмын, бұрде айтып отырмын, қоғамдық қабылдау бар. Бәріміз бірге ішке кірейік, сұрақтарымыз болса іште сөйлейік. Далада бұрде кешірмеңдер, ол заңсыз болып саналады. Осы күнге дейін неге қабылдамадыңыз? Алиса бағанан бері бірнеше адам ұстап кетті, ол заңды. 6 жыл қалды. Мен жол бойы келе жатырмын. Сіздер қастарыңызда тұрмын. Мен сіздермен бірге қазір ішке кіреміз, ішке қабылдауда боламыз. Жүрмесін. Бірге жүрміз. Мына жерде айтуға болмай ма? Жоқ, осы жерде айтыңыз. Айтамын. Бұл жерге талай кірдік қой. Ешқандай еш проблема болған жоқ. Мен 10 жыл жүрмін. 10 жыл жүрмін. Мына жерде тұрған кезде 10 жылдан кеше алмай жүрмін. Біз 2 жылда 24 ай бар ма, 97 ай бар ма? Жоқ, қорқып енді айта бересіз. Балада сол. Жүріңізші, бізге кіріңіз. Бір-біріміз тыңдайық. Мынау енді атыңыз кім дедің атыңыз? Бекқали Торғай. Бекқали Торғай. Мынау енді Қазақстанда болып отқан жағдайға кішкене мына халық наразы болып отыр, өзіңіз көріп отырсыз. Әйтсе бұнда келмейтін еді. Соны енді мынау әзір сіздер жүріңіздер, біз әңгіме болатын болса, мен сіздермен бірге ішке кірейік. Барлық сұрақтарыңызға жауап беремін. Телевизияға кірсін, бәрі кірсін. Жүріңіздер, ішке кірейік. Бері дала тұр. Жүріңіздер, деген болып далада заң бойынша далада бұлар сіздердікі заңсыз болады. Үлкен зал бар. Бүгінде бізді акиматқа кіргізді. Ішкі телевидение болған жоқ, телефондарыңыз бәрін алып қойды. И получается, халық как будто келмеген сияқты тып тырыс. Интернетте жоқ. Сіздерге жаңағы сұрақтар керек па, әлде телевидение керек па, қаңды оны? Жоқ, бізге народ керек, халық керек, халық жиналу керек. Не үшін? Сізге не үшін, екі үшін? Шындық айтуға қойдық. Айтпайсың, шақырып отыр мына жерден Нұр Отанның қабылдауы. Не үшін? Жүріңіздер, кіріңіздер, сұрақтарыңыз бәрін мен тыңдаймын. Халық жиналу керек. Жүріңіздер, осы сұрақтарыңыз қандай, мен айтып отырмын, жауап беремін әр сұрақтарға. Қазір мына бәрі кіріп кетсе, халық мына қалған адамдар ойлайды. Мен өзім сондай адам. Үйіме шықпай отырдым, телевизордан қараймын, ешкім келмей қалды. Енді ақырын тұрсақ, сіздер оны жерде мына жерде запись жасап тұрсыздар. Мен сіздерге айтып тұрмын, жерде бәрін жинап бірақ қоғамдық қабылдауы. Мен сіздердің сөзді қабылдаймын. Бірақ та мына жерде қазір жиналамын десеңіздер, онда білгендеріңізді біздің жаңа республикамыздың заңнамасына сәйкес, мына жақта заңдарыңыз, шерулеріңіз, бұл демонстрация жиналсаңыз заңсыз болып саналады. Сондықтан мен сіздерді ішке шақырып отырмын. Бұл жаңағы сіздерге өтініш білдірмегеннен кейін мынау заңсыз болып саналады. Ол сіздердің ойлап тапқан заңдарыңыз шерусіз, заңсыз деген. Конституция бойынша халық жиналып отыр. Кірсе ғана қамап тастайды бізді мүмкін. Мен осы Нұр Отанға келгенмін, 10 сотка жер сұраған. Иә, положенный адам. Конституция положенный. Өзім 72-демін, 40 жыл жұмыс істедім.
Келдик сонун ротанын мүшөлөрүн тыңдайк деп. Бүгүн кандай натыйжелери бар жумуштарын көрөйүк деп эстейк деп халыктын бирге. Жан Нуротан ишке кирип айтылдысынды Жеген адам жеп жатыр қап сырып шығар. Кейін түгін. Ал қазақ қайшы. Макарон дұрыс болды. Енді 30 жылдар жақты. Не болады? Не болады? Ойбай 2000 жылдар. 20 жылдар. 20 жылдар. Баяғы. Әй, дерге сол. Аты жөніңіз қандай? Қатты қайнаған. Сіз қандай мақсатта? Қандай? Ағаны соқ мүмкін берем бе? Қазіргі талабымыз көп балалы отбасылардың төлем ақыларын көтеру, баспана беру. Біздің мемлекетіміз бай мемлекет. Қазір бүкіл әлемнің соңында жүрміз. Экономика жағы болсын, политика жағы болсын. Халықтың деген талаптары, біраз талаптары бар. Барлық полицейскилердің жалақысын көтерсін, бюджетниктердің жалақысын көтерсін. Қайда бара жатыр? Сондай талаптар қазір. Сөз бостандығы Қазақстанда жоқ. Барлық политика сол 30 жыл бір әңгіме. Енді халық деген жаңа 1000-2000 адам күтіп жүр. Кейбіреулер шаршады, кейбіреулер тәртейді мына апалар сияқты. Кейбіреулер бұл жанымызда жоқ. Марқұм болып кетті мысалы. Мен бірдің айтайын деп едім. Мен Қызылордалықтың тұрғынымын. Осы жаққа көшіп келгеніме қазір 9 жыл болды. 9 жылдан бері соттың әділдіктеріне көзім жетті. 9 жылдан бері әлі соттасып жатырмыз. Қазақстанда ешқандай әділдік не деген жоқ. Ең бірінші жаңа жазықсыз адамдарды түрмеден босатсын. Ешқандай жазығы жоқ не болса да оны кіргізіп жібереді, сындырып жібереді. Мысалы, бір адам, екі адам шықса, қазақ халқының жағдайын ойлап, соны түрмеге жауып тастап жатыр. Қолын қайырып түрмеге жауып тастайды. Оныңқы дұрыс емес. Содан мына көп балалы аналардың жағдайларын көтеру керек. 5 бала Астанада 5 періште өртеніп кетті ғой. Содан кейін шамалғана үкімет қана қозғалған шығар. Әркімге бір қап, екі қаптан жаңа картошка беріп, макарон беріп өйтіп, бүткіл қазақ халқының көп балалы әйелдердің аузын жауып тастап, өшірге келмей қалғаны содан. А былайынша қарағанда біз Қазақстанда тұрып, Қазақстанның өзіміздің байлығымызды өзімізге неге игермекке? 42 Менделеевтің 42 элементтерінің бәрі осы Қазақстанда. Мейлі. Сол болса да мейлі.
сол элементтерінің бәрі осы Қазақстаннан шығады. Неге Қытайды кіргізуіміз керек? Неге Қытай 51 завод осы жаққа салынуы керек? Сонда біз улануымыз керек па? Неге біздің болашағымызды Назарбаев ойламайды? Ең бірінші ант ішкенде осы Қазақстанға мен атасы болам, әкесі болам, көкесі болам, өзім қарамағыма алам деді ғой. Неге соны алмады? Неге осы қазақтардың жағдайы неге істемейді? Неге қазақтар кредитке кіріп, неге 5 этаждан құлап өліп атыр? Неге өз-өзін өртеп атыр? Неге не? Бәрі айналып келгенде Назарбаевтың соның бәрі политикасы. Мен политикке бір табан жақын емеспін, бірақ жаңағы айтатын адамдардың сөзіне, қазақтардың халқына жағдайын жасауына мен қосылам. Өйткені бізде қазақ халқының байлығы бар. Айналып келгенде Нұрсұлтан қазақта емес, айналып келгенде мен қорықпаймын. Көп болса атып тастарсын, көп болса неғылсын. Бір жоңғарға қаншама нені әліміз келмей ма осы Қазақстан? Мен Абажанова Дариға Берсүгір қызымын. 63 жылы туған, мен Назарбаевтан қорықпаймын. Айтатыным осы. Биыл жастар жылы деді ма? Жастарға орын берсін. Ылғи чиновниктердің бәрін құртсын. Өзінен бастап премьер болсын. Сұрағым бар. Мен айтам. Мен ішке кірмей, мен халықпен бірге боламын. Жүріңіз, халықпен бірге кірейік. Жүріңіз. Жүріңіз. Халықпен мен де кіремін. Аха, жүріңіз. Айтсаң, жүріңіз. Мен сізге жаңа айттым. Кішкене тыныштық. Кішкене тыныштығыңыз. Қазір айтам. Құр уәдені бересіңдер де ешқандай ойым жоқ. Құрметті ағайындар, кішкене тыныштық сақтаңыздар. Кішкене бірін-бірімізді тыңдайық. Тыңдап. Кішкене сабырлық жасаңыздар ағай. Бос сөз, бос уәде. Уәде бізге керек емес. Нұршайтан кетсін, басқа талап жоқ. Не өзгеріс қылдыңдар? А 20 жыл Нұр Отан істедіңдер ғой. Не өзгеріс пайда болды ма? А? Нұр деген сөзді осы ұмытыл керек. Нұр деген сөз қадырын кетеді. Нұр отанға кетеді. Сұрақтарыңыз бар ма? Нұр сұлтан кетсін, бұл отставка. Басқа талап жоқ. Нұр отан деген. Біздің ешқандай да жаңа Нұр отан керек емес. Бір минут. Бір минут. Мен сізден рұқсат сұраймын. Тұрыңыздар. Мына жерде ақыры өшірдік. Сіздерге өзіңіз талаптарыңыз бар ма, сұрақтарыңыз бар ма? Мен айтып тұрмын. Ішке кіріңіздер. Болмаса бұларың сіздерге. Сізге сұрағымыз жоқ. Көке. Шекте бұлар жаңа заңсыз шара. Заң бойынша басқаларға жаңа өздеріңіз шығындай. Заң бойынша қараңыздар. Бұларыңыз сіздер. Ол заңды өздеріңіз жазасыңдар, пассиве. Біз жазғамыз жоқ заң. Біз билікке сенбейміз. Ол сендердің заңдар, біздің заң осы. Заң сендердікі. Заң сендердікі. Сейчас еще народ больше соберу. Қазық болды. Соларға мектеп салсын. Мен ойлаймын, бұл жерге жан кешті, жанын қиюға келген адамдар. Нағыз патриоттар осы жерде. Назарбаев кетсін. Кетсін Назарбаев. Басқа талап жоқ.
Ол сендердің заңыңа, заңдарың бойынша заңсыз. Халықтың заңы бойынша заңды. Тоқтай тұрыңыз, апай. Конституция бойынша бізде құқымыз бар. Ойымыз айтып. Қазір ғимараттың ішіне кіріп сояқта айтып. Керек емес ғимаратты. Кетіп қал. Заң болар сөйле. Не де болса аспан ашығасында болар. Сіз кімсіз? Мен прокуратура қызметкерімін. Атым менің бауыржан. Сен сол жемқорлардың бірісің, кетіп қал бұл жерде. Орын жоқ бұл жерде. Этикет госслужащего где? Покажите. Как положено. Мен сол сақтай білесіңдер. Заң бізде жұмыс істеп жатқан жоқ, оны да білесіз. Құрметті қауым, болды, мен сізді тыңдадым, мен сізге заң түсіндіру қазір жүргіздім. Енді кетіп почему у нас дети горят? Біз кетпейміз. Ешкім онда сізге ештеңке айтып тұрған жоқ, заңды түсіндім. Енді фаст десе ана жақтан автомат атсын мынадан. Біз кетпейміз, болды, отметился, давай иди. Отдыхай, мажор. Журналист! Журналист! Руки убери! Руки убрал, сказал! Ты че? Блин! Винсят! Прямого эфире! Все, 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 иду спокойно. Сам захожу, сам захожу, сам захожу. Не толкай! Баран, блин. Ну, собственно, вот. Так. Приятно познакомиться. Эфир прекращаем. Продажные казахи, вы поняли вы кто? Продажные! Ой, ты не сына, там и на ухте. Бомба! Все в ответе. Да садитесь. Ачық. Дай алам, қалқына сұмарым. Азат. Ой, көрген сәттен анақтар, кеттемді, не қалға күншалам ал. Қыздан мұнда, қыздан да балмұнда. Ой, оңдаған әттен анақты. Ерте, отырғын. Ерте, отырғын. Ерте, отырғын. Алладан қорқпаң, не толпайтесь. Адамнан қорқат деген. Ой, ешектер сендердің. Назарбай, иттері ешек атаған ағылдер. А? Оңбаған. Әкел осындай болсын, шешен осындай болсын. Құндарың мен атаған ағылдер. Айдан қорқпай. Аллаң жалғыз жоқ дейсіңдер ма? А, сенің де жаң ойында кредитің бар ғой. Сенің де нең бар ғой, әкешең бар. Ой, көргенсіз, осындайда неге не қаласың? Қайта бізге жағылудың орнына, жақтасудың орнына. Жастар қайда? Жастар! Қоян! Жастар қайда? Жапа! Опа! Қаптыңды! Қазақтан! Қазақ! Қазақ, қоян! Жастар қайда? Беспредела. Я аяқта протез бар деймін. Көтеріп, артыма апар. Жібердіңдер. Ой, ауылдан жеді. Жібердің ғой. А?